қазақстан халқының 69 пайызы вакцина салғызды ал препараттың бірінші компонентін халықтың 80 алып үлгерді бұл туралы бүгін денсаулық сақтау министрі үкімет сағатында хабарлады алексей цойдың айтуынша екпенің арқасында науқастар саны күрт азайды ауруханаға жатқызылатындар да көп емес қазір медициналық мекемелердегі орындардың 36 процентінде ковид жұқтырушылар ем алып жатыр реанимациялар 33 үш пайызға толы 22 орын бос тұр депутаттармен кезесуде алексей цой елдің коронавирустың төрт толқынынан өткенін мәлімдеді әзірге адамзатқа Британия, оңтүстік африка үнді және нигериялық штамдар белгілі Қазастан прошел 4 волны қазақстан індет жоқтырудың төрт толқынынан өтті бұл өз кезегінде коронавирус инфекциясының жаңа штамдарының пайда болуына қатысты кви бойынша профилактикалық және эпидемияға қарсы жұмыстарды уақытылы жүргізуге байланысты індеттің таралуы қарқынын тежеуге әрі елдегі эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыруға етті қазіргі кезде қазақстан коронавирустан сары қазір тәулігіне 2000-ға дейін ауру жұқтыру жағдайы тіркеліп отыр бұл өз кезегінде инфекцияның таралуына әсер етіп бірінші тамыздан бері салыстырғанда репродуктивті көрсеткіш бір бүтін онан екі есеге төмендеген есесіне жалған вакцина паспортын сатушылар мен сатып алушылар саны азаяр емес либо придет файзер Pfizer тоже жұмысына адал қарамайтын әріптестеріміз де бар екені өкінішті бұл тұрғыда бизнестің индустриясы байқалды осы орайда біз осы мәселені шешу үшін бірінші болып бі бастама жасап құқық қорғау органдарынан жедел жұмыстарды жүргізуді сұрадық яғни салада өз адал емес әріптестерімізді анықтау керек болды бұл ретте тоқсаннан астам қылмыстық іс қозғалды оның жартысынан астамы птр тест нәтижелерін қолдан жасауға ал қалғаны вакциналау паспортына қатысты әрбір пункт бойынша тексеріледі сот шешімі шыққаннан кейін барлық жалған паспорттар базадан өшіріледі бірқатар ұйымдарда камералар орнатылды сонымен қатар ішкі қадағалау бар медициналық ұйымдар өздері де тексеру жүргізеді мәжілістегі үкімет сағатында министр файзер вакцинасы егілетін санаттар кеңейтілуі мүмкін екенін айтты естеріңізге сала кетейік жылдың 4-ші тоқсанында келеді деп жоспарланып отырған екпе тек жүкті әйелдер мен 12 жастан асқан балаларға салынады деп жоспарланып отыр қазіргі уақытта республика азаматтарына спутник v Kazvak, Hayatvax, корoнавак және Sinopharm сияқты бес түрлі вакцина қол жетімді азиза ғазезқызы аманжол мықтыбай нұрсұлтан